Гүлнар Шаймерден қызымын. Осы әуленің басында 2007 жылдан бастап қызмет етіп жүрмін, аян алғаннан бастап. Алдында келіп кетіп жүрдің едік. Енді әуле екенін бар екенін білеміз. Келіп кетіп, осы жаққа жинастырып сөйтіп. Бұл әулені ең бірінші мен танығанда 1998 жылы түнде ұйықтап атсам, таң ата бір дауыс айтады, ойсыл қара дейді. Түсінбедім, қарайым, үйде ешкім жоқ, былай-былай қарадым, үйде ешкім жоқ. Бір уақытта қарасам, тағы да жаттым, қайттан бір дауыс. Ер адамның дауысы сияқты, сондай жұп-жұмсақ, сондай бір әдемі, бір үн сияқты үнім, ойсыл қара деп тағы да айтты. Сол мен үш рет айтты. Ояндым. Үйдің бәрін қарап шықтым. Ешкім жоқ. Мынау қызық екен дедім. Жолдасым бар еді қасымда. Сен маған бір нәрсе дедің бе деймін? Жоқ деді. Мен ұйықтап жатырмын дейді. Содан әрі ойладым, сосын ойладым, бір жер бар шығар, бір құмақты бір сондай бір жерді айтып жатыр ма дедім де қойдым. Таңертең тұрғасын әкеме айттым звондап. Осылай бір дауыс келіп, ойсыл қара деп үш рет айтып кетті деп. Сосын мамам айтты, мен ондайды білмеймін деді. Папам айтады, бір Жамбыл деген жерде бір сондай бір әуле бар деп естіредім деді. Ол кезде март болды. Март, иә, март айы. Бір үлкендеу кісі айтты, ой, ондай әулелер шақыра береді ғой, тағы да келеді ғой деді. Содан қойдық, ұмытып кеттік. Содан кейін, үш айдан кейін мен жылайтын болдым. Білмеймін, бір дауыс пайда болды да, білмеймін, айтып, тек әшейін, отырамда жылайым, соның аяқтың ұшымен жүретін болдым. Бір апай өтіп баратып айтып, ой, бұл мына қызды, сені бір әуле шақырып жатыр ғой, деді, сол кезде есіме түсті. Барып, әке шешеме айттым, осылай аяқтың ұшымен жүремін, туфли кисем де аяқтың ұшымен жүремін. Отыра алмаймын, аяқтың ұшымен отырамын, табуреттің үстіне, диванның үстіне, былай жүргенде де солай. Сондай бір қызық-қызық бір тылсым пайда болды. Содан бір күні кешке жақын бір кісілермен сөйлесіп, қай жерде екенін де білмеймін, Жамбыл екенін білемін. Сосын жылап еңіреп, папама, мамама айтып, мен бір қой алайын, машинаны, таксидіні жалдайым. Ол кезде бір аласапыран уақыт қой, бір таблеткіні жалдап, әйтіру, екі кештің арасында ауылдан шығып кеттім. Бірақ оның алдында жалындым Құдайға. Ей, Раббым Алла, ол мына әуленің қай жерде жатқан, қай немен қалай баратынды көрсетшіш деп, аян алдым бірақ. Бір кісі сыганға құсайма вагончиктан шығып, маған жол көрсетіп жатыр екен, мына жаққа бар, мына таудың артын, соның таудың үстінде тұр ол әулең деп. Соны көргеннен кейін қойды салып, әйтіру, таңертең дайын алдығаннан кешкі сағат 5-6-да әйтіру дайын болдық қой, әйтіру. Машина келмеді, үйтті, бүйтті, әйтіру. Кішкентай жүгіріп жүрген кішкентай балам бар еді, ол жоғалып кетті, бірақ қараған жоқпын, ештемеге де. Жүре бердім. Сосын мамамды алып шықтық жолға. Соны келе жатырмыз, ана шофер бала айтады, ау қайда? Мен айтам, мен Жамбылға келген жоқсың ғой, деді, сол Жамбылдың қасында деп ағайға айтып. Соны келе жатсақ, нежіне мен мына жерде огородтар бар екен, сол мен түсіп кеткен екенбіз, сол огородтың қасында вагончик тұр. Оқ, мына вагончиктен қазір бір кісік шығады, сыганға ұқсаған. Сақалы бар, мұрты бар, шашы бұйра-бұйра дедім, сол айтады дедім. Точно барсақ, сол кісі шықты, айтты, не тұр? Сенің әулең, оны ана гора дейді, сояққа барып, әйтіп, келдік. Мына жерде тас кішкентай ғана болды ол кезде. Дізеден бойлар болмас. Қазір өсті. Соның қасына келдік, тұрдық. Орамалым бар, ақ орамал. Соны мәйіттің, Құран оқығаннан кейін мәйіттің ішіне кіріп кеттім. Іздедім, ана әулені таба алмадым. Сосын орамалымды аманат қалып бір. Неге байладым да кеттім мен, білмеймін енді қайда екенсің, не екенсің. Әйтеуір шақырдың келдім дегендей ой менен жағы, енді мен әйелмін, қатын қалашпын деп ойладым енді өзімше. Сон қайтып келдім де мына жерде таблеткіні қойып, дала жел, бір қап қара бір не бұлттар, прям сөйтіп жаңбыр жауғысы келеді, бірақ жауған жоқ. Жолдасым бар еді, ол да кішкене 100 граммдатып алғаным, інім бар. Ол кісі де 100 граммдатып алды. Енді қарасақ, қазан барда су алмағанбыз, дұз алмағанбыз и не алмағанбыз, қазан жабатын крышка.
Сосын мен айтам, Жамбылға барып келіңдер, сендер алып келіңдер, біз малды соя берейік деп. Сосын соя беріп, жаңа дайындадық. Сол кеткеннен түнгі 10-дарда ма, 11-лерде келді ана кісілер. Крышка алып келді, жаңа дұз алып келді, су алып келді. Сонымен жел бірақ алай-тұлай бірақ қатты болып тұр. Сол бір уақытта ойға келді, мен осы шырақ жағайыншы деп. Бірақ білмеймін өзім қалай жағатын. Көріп жүрмін ғой, естіп жүрмін. Былай Ақжолға барып жүрміз, былай. Сосын алдым да, бір молда бала бар еді қасымызда. Сол айтты, болмайды апа, шақ жағуға болмайды. Мен айтам, енді не үшін келдік? Қой жағайық. Мамам екеуміз машинадан түсіп, жел деген енді көрінбейді ештеме. Сол әуленің қасында бір отқа тамақ істеп жатыр едік. Отын кішкене алдық та, соған құйрық майды салып, енді есін шығартайық енді деп. Сол анау басталғаннан бастап, жел тып-тынды, ана бұлттардың бәрі кетті, ана төбенің бәрі әп-әдем болып ашылды ғой, ананың бәрі қайып кеткен, Алла құдіреті күшті ғой сол кезде. Сонда бір таңғалғаным бар. Ай, етті жеді, Құранды оқыдық, бәріміз болдық, содан кейін қой мына жерге ұйықтай алмай шығармыз, мына таблетке ұйықтайық деді. Соны барып жатты, бәріміз дайынды. Таңертең енді шығармыз жолға деп. Сол кезде бәрі ұйықтап жатқанда, енді мен ұйықтайын десем, ұйқы келмейді, көзім шайдай ашылған. Бір уақытта аспаннан бір жұлдыз сияқты бір нәрсе келді. Жалт-жұлт етеді, әдемі ақ өзі. Былай-былай нетіп. Сосын ана таблеткінің есігінің былай тоқылдатты как будто. Кірейін деп. Ана таблеткінің мына есігінің терезесі былай ашық екен. Содан кіргендей болды. Мен таңғалдым. Мен мынандай да бола ма деді. И бір баланың бір күлген бір дауыс сияқты бір нәрсе бір сондай бір күшті бір нәрсе естілді құлағыма. Мен таң қалдым, бірақ ол кезде ойламайсың ештеңені. Сосын айттым, мен қара дедім, мен қазір мыналарды емдеймін деді. Бәрін біреуінің құлағына кіреді, іші жап жарық болып кетеді, сосын неғы жағынан шығады. Оң жағынан кіреді, сол жағынан шығады. Сүйтіп атқанда мамама кірді, жолдасыма кірді, ініме кірді. Жаңағы екі шофер бар еді, соларға нетті. Сосын таң атып келе жатқанда енді бір уақытта қарасам уже таң алып келе жатыр екен. Ананың дауысы прям сылдыр-сылдыр етеді. Ана терезенің ашық жерінен алып та қайтадан шықты да аспанға көтеріліп кетті. Мен айтамын, мә, мынау қажап екен дедім де таң қалдым жаңағы. Сол кезде ана шофер оянды да айтты, о, мені таң атты, кетеміз деді. Мен де басымды салдым да, сол кезде ұйықтап кеткенмін. Есімде ештеме жоқ. Енді үйге қалай келгенімізді, не істеген есімде жоқ айтыр. Ну, білем, сондай бір мамам айтады, сондай бір баланың бір ұйқысындай бірем, аузынан су ағып, сондай бір рақаттанып, сол сөйтіп ұйықтағанмын. Сол кезде ғана мен бірінші рет осылай қараны тауып, осылай келгенмін, 98 жылдар. Содан кейін келіп тұратын болдық. 2000 жылы мен ауырдым, жаман ауру деді, рак деді. Больницаға барып едім, аяғыңыздан ісік кірген, вам нельзя помочь, кете беріңіз, ждите деді жаңағы. Ну, аурудан өлесіз дегенде. Аяғымда такой степен ісік, ағаш сияқтыға, 40-шы размер сабы кеем жаңағы, сондай бір жаңағы, шлепінсі кеем. Сосын ладно енді, қайтейін. Соң арасында бір больницадан шығып, кішкене жатып, ұйықтап кетсем екен бір. Әже келіп айтады, бар, зират жаса, сенің ауруын сояқтан қояды деп. Ойлайым, мен рактан емделген адам бар ма екен, бірақ содан зират жасадым. 2000 жылдан бастап, 2003 жылға дейін зиратқа бардым. Сосын жемендеп біреулерді ұстайтын болдым. Енді бір Алла біледі, шипасын Алладан ғой, енді мен тегі әшейін пендемін. Содан 2005-терде осы арада Жамбылдан келетін бір апа болды, Жина деген апа. Сондай керемет апай, күйеуі болды Сәрсен ағай. Рулас екенбіз. Ақ көңіл, сондай ақ еден, сондай керемет адамдар енді. Сондай керемет. Солар мына кішкентай бір бөлмені салған бәрі Жамбыл болып, ел болып, көтеріп, сол үйді салып, әп-әдем қылып қойған екен. Сояққа келіп, кішкентай бөлмеге зират етеді адамдар. Сосын апай машинамен, арбасымен, атпен алып келеді, төсек орын, қазандарды
алып келіп, жаңағы түнейтін адамдарға береді, сосын таңертең апарып тастайды адамдар. Солай болды. Солай болып жүрді. 2007-де ма осы апайлар көшіп кетті Жамбылдан. Содан бастап мені ұйқы бермеді маған. Жаңағы бір түрлі дискомфорт болады да, ну, түсінбеймін не екен. Содан бір түсті үш рет көрдім интервалменен. Түс көргенімде былай болды. Таң ата таң намаздан кейін ұйықтаймын. Сонда біреу келіп есік тоқылдатады де, ананың деген неткен ұрған несі есіктен тарс-тарс етіп тұрады. Сосын айтады, әй, шырақшы шық дейді. Әй, шырақшы шық дейді. Қасымда үш, екі бабушка тұрады, мен үшінші отырмын. Сосын бір-бірімізге қараймын, айтамын, олар неге шықпайды екен? Мынау ата шақырып атыр ғой деймін. Олар бір-бірімізге қарайды да, сосын үндемейді. Екінші тап сондай түс көрдім. Екінші түскенде жаңағы бабушканың біреу айтты, қысымау сені шақырып атыр ғой дейді. Мен айтамын, жоқ, мені не можешь шақыруға. Мен біріншіден орысша сөйлеймін, екіншіден мен әлі жаспын, шақшы болатын. Ол шақшы болатын үлкен кісілер болу керек, қасында жолдастары болу керек, шал ата болу керек деп ойлаймын мен сөйлеп. Сөйлеп айтып атамын, сол кезде тағы оянып кетемін. Үшінші рет көргенімде ана көгесік деген енді ана ұрғанда, ана есікті аш деп, шық деп ұрғанда, ана есік деген бар ғой, енді деген прям үстіп сілтеп тұр ғой. Дауыс деген қат ана кісінің ашу, мен шық дедім ғой сенге деп, жаң шық деп. Сонда екі кемпір мен алды да итер жүрді жаң. Далаға шығып қарасам, мына әуленің басы. Жер қатқақ екен, көктем ба, күз ба білмеймін енді. Ана жерде нелер бар жаңағы, мұз қатып қалған. Сосын мен айқайлап ана кемпірлерге айтам, әжелер-ау, мен емес қой, мен емес шығар. Мүмкін сендердің біреулерің шығар деп. Жоқ, сен қыз дейді. Прям есті итерді да есті жауып көйді жаң. Қарасам, сол көгесі екен. Әуеледе осы көгесік болды ана есігінде. Далаға шығып үстіп қарадым, айтып атырым. Мен қалай шырақшы болам, мен дым білмейім дегенде, сен шырақшы боласың, сен шырақшысың деп үш рет дауыс шықты. Содан үстіп қарасам, ана мына ненің нелеріне гүлі келіп тұр екен. Гүл деген енді шырмауықтар сияқты әдейін болып былай аспанға көтерілген төрт жағында. Әдемақ. И оларда сол гүлдерге лампочкалар байланып қойған сияқты мынандай. Гирляндылар сияқты. Неше дұрысы бар екен. Соны үстеп таңғалып, үстеп қарап тұрмын. Сосын айтам, бұл арадағы шырақшылар апай бар ғой, ағай бар ғой деп айтам жаңағы. Олар мұл көшіп кетті дейтін сияқты маған. Кетіп қалды олар деп. Содан оянып кеттім. Сөйтіп үш рет сондай түс көрдім. Сосын 2000 жылдары енді келіп кетем, өзім орыс қолмын. Көп нәрсенің ретін білмеймін. Қазақша онша сөйле алмаймын ол кезде. Сөйтіп үйді ағартып кетем, жинастырып кетем, айтып сөйтіп жүрдім. 2009-ға дейін, бірақ мына қазіратқа түнеуге біреулер келгенде үйде жанымды қоярға жер таба алмаймын. Аунаймын, жылаймын, әйтеуір бір таксиге мініп, сонымен осында келіп, солармен бірге шай ішіп, ет жегеннен кейін жаным жай табады, жақсы боламын. Сосын түсіндім, мынау рас екен, осындай бір құбылыс екен деп. Содан 2000 келіп кетіп жүрем енді, жолдасым бар, ол кісі рұқсат етпейді. Қой дейді, үйдегі үлкен кісілерді айтады, ой, бұл баламай, үлкен кісі болады ғой шырақшы, сен енді қалай болды деп, жассын, ал жоласын ба дейді, мен айтам, қайдан білейін енді, өзімді жылап-жылап қоям, қайтем. Содан айтуырым, 2009-ға дейін жүрдім. 2009-та көктемде келгенде, мына жерде, машинамен мал алып келдік, Жигулиге ма, Москвич пе, есімде жоқ, сосын Құран оқып отырсам, жап жарық болып тұр, келген сияқты болды. Атам ма? Сосын айттым, садақаңды балам қабыл алмаймын деді. Соймай ақ қой деді. Неге деп ойлаймын мен жаңа? Отыруым керексің деді. Осыраға үй сал, басын көтер, отыр деді. Келіп кетіп жүрме деді. Сосын мен айтам, мен отыра алмаймын, мен пірім рұқсат етпейді жолдасым деп жаңа жаймын деп айтып жатқан сияқтымын, как будто оправдываюсь. Сосын айттым, қоймасаң дедім, бұныңды қоймасаң деді, ертең сүйік боласың деді, жар жағалап кетесің деді.
Оны мен қазақ емеспін, онша дұрыстап түсінбедім. Сосын деген жоқпын, бірақ та бәрі ғайып болды. Сосын айтам келген жамағатыма, енді малды түсірек десем, ана машинаның багажнигі ашылмайды да, кілтпен де ашылмайды, монтировкамен де ашылмайды, ашылмайды енді. Қайттан жалындым, райынан қайт енді. Деп, екі жетім бағып отырмын. Қолымнан келетін осы жолдасым болса кішкене жүрдамдатады деп айтып атқан сияқты болдым еді. Жылап еңіреп келем енді ата отырам дедім. Сол кезде былай деді. Қоймасаң деді, отырмасаң балам деді. Жаршақылап кетесің деді. Итке лақтырған сүйек боласың, бәрі сені сиіп, сенің басыңа түкіріп жаңағы сен тістеп кетеді деді. А оңдан қоймасаң, әулетің құрдымға кетеді. Содан ол сол деді, ол сөзді мен түсіндім. Содан деген жыладым, еңіредім, не істейін енді. Жақсы дедім, содан бастап 2009-дан қасымда жүрген бір қыз бар еді, Шолпан деген, ол қайтты. Әкем қайтты. Жаныма жақын болғандардың көбісі қайтты сол жылы. Содан 2010-да көктемнен бастап мен үй салдым. Мынаны күлімдедім, көрсетіп бер. Соны осындай қылып, мына бөлмелерді салып, ананың бәрін нетіп, сол 2010-дан бастап айтыр отырдым. 2010-да күздігіні бітірдім, бірақ есігін сала алмадым. Сосын 2011-де келгенімде аян берді. Онда аян берді. Барлығы жақсы болса, мына нең қабыл алынса, мына үйің салған нең, онда Меккеге қажылыққа барасың деді. Сол 2012 жылы қажылыққа барып келдім. Содан бері айтыру келіп отырдым. Отырғандан кейін тағы сұрадым. Е, Раббым Алла, бұл қалай болды? Мыларға кім келеді, не келеді, қалай болады деп. Содан келіп жүрген балдар ашылды бәрді. Содан мына жерде бронхим дейтін тас шықты. Балдар бала беретін, ер бала беретін жаңағы бір тас шықты аян менен. Жүрегім дейтін тас шықты. Желкеден қадалған, ауыртпашылық қадалған, желке сауратын, соның бас мына жерінде көлемі бар. Желкем дейтін тас шықты. Сосын арқадан жабысқан қаралық талатын тас шықты, көзді емдейтін тас шықты. Содан бел ұмыртқаларында грыжа болады, жаңағы белдері жазылмайды, тын адамдарды жаңағы емдейтін тас шықты. Әурет емдейді, ер адамның әуретін, әйел адамның әуретін емдейтін прям көрінді былай қарап басаңыз, тас прям әурет жазылып тұр. Жүрегі бар, жүректен жүрекстеген тас шықты. Сондай үйтіру тастар шықты. Сосын мынаның қыз әуленің бойында батпақ шықты. Май сияқты қап-қара. Сол псориаз, шыққан шүйшікі болады. Басқа шығады, тағы бір жерлерге бір ісіктер шығады. Соны деген үш күндей, жеті күндей жаңағы батпаққа салып нетсе, бірме-бір ем түседі. Сондай-сондай тастар шықты. Сосын аян менен жаңа су үш шелек құйып үстінен еткенде жаңа адам деген тап-таза болып, тіл көзденен тазарынып, қаралықтан тазарылатын сондай мына қызауледен айна деген, Оразбеке деген қызаулелерден сондай аяндар түсіп, осылай осыра көктеп осылай жақсы болды. Келген адамдар, альхамдулилля, түнде түнесе айтыру әжірдің бәрі жарық болып кететін көретін болдым. Бірулер келіп емдеп атқандарын сондай ғажайып нәрселерді көретін болды. Сонымен 2009-дан бастап, 10-нан бастап осы отырғаныма. 9-да келіп отырдым, 11 жыл болады екен, бел Алланың қалауыменен, Алланың бұйрығыменен айтыру. Кішкентай монша салдық, кішкентай кухня салып, сөйтіп отырмыз. Күйіңіз енді қайда сонда? Күйім храмтауда тұрады, үш бөлмелі үйде өзі. Қыстың күні енді бұл жерде келу қиын, күстің адам болмайды ғой? Адам келмейді, күзге дейін отырам. Сол уақытта қайтамыз ауылға. Көктемде жол ашқанда осында өзім Ақтөбеде тұрамын. Дегенде енді дұрыс қой, сол мына заманға қарай, сол кез осы сол қоғамның жағдайына қарай осындай алып келіп,
шамал да болса, айтор әулен басынан жұрт іші басына алып жатыр. Бірақ бұл енді бұл бір шеті ғана әлі. Бір шеті ғана. Енді әрі қарай бұл енді кемін көреп, осы уақыт дейін ол құпия осылай ұстапты, бірақ күніміз айтып жүр, бұл жерге келіп былғап кетпесін, я басқан есім деп, осындай шырақшында мақсат сол енді қарауыл болып жүргізеді.